Өткен сенбіде 6000-нан астам ақтөбелік тазалық жұмысына қатысты. Шаһарды абаттандыру мақсатында 2 айлық акция жарияланғаны белгілі. Бұл жолы сенбілікке шыққан мемлекеттік мекеме қызметкерлер мен еріктілер бірнеше тонна қоқыс жинады. Сенбілікке Есет Батыр тұрғын үй алабының тұрғындары белсенді қатысты. Олар жыл сайынғы шарада қолына күрек тырма алып жұмыс істейді. Солардың бірі Ақмарал Жылқайдарова. Мұнда 6 жылдан бері тұрады. Тазалық жұмысы ортақ, дейді ол. Балдардың денсаулығына байланысты, чтобы балдарымыз ауырмасын, таза жерде балдарымыз өсіп, тазаны көріп, сосын балдарымыз тәртіпті көрсін, осы тазалықты. Мұндай жұмыстар 101-ші атқыштар бригадасы көшесінде де өтті. Бұл жерге келген банк қызметкерлері аумақты қоқыстан тазартып ағашты әктеді. Нам была выделена территория. Бізге берілген аумақ осы 101-ші атқыштар бригадасы атындағы көше болатын. 50-ге жуық банк қызметкері жұмыс істедік. Қаланың тазалығы ортақ. Жалпы бұл мәселеде мәдениетті қалыптастыру өзімізден басталады. Әлі де үлесімізді қосамыз. Ал еріктілер мен студенттер Әбілқайырхан даңғылын қоқыстан және қураған ағаштардан тазартты. Олар сенбілікке экологиялық акция аяқталғанша шыға береміз деп отыр. Біздің қаламыз, біздің үйіміз, біз өзіміздің үйде жүрсек мусорды лақтырып тастамаймыз ғой, залға, кухняға деген сияқты барып қоқысқа саламыз. Сол сияқты бұл да біздің үлкен үйіміз деп білсек, Әбілқайырхан біздің залымыз сияқты жинап, қоқысқа салып, қоқыс жәшігілер жоқ емес, бар. Сұрыпталып та бар, неше түрлі пластикке бөлек, мысалға қағазға бөлек деген сияқты. Жинап жүрсек, бізде осындай акцияларда болмас еді. Сондықтан барлық ақтөбеліктерге айтарым, біздің ортақ үйімізді таза ұстайық. Қала әкімі сенбілік жұмыстарын өзі бақылады. Жиналған қоқыстың сыртқа шығуын қамтамасыз етуге күш салып жатқанын жеткізді. Қазіргі таңда барлық аумақтар мен көшелерге жауапты қызметкерлеріміз бар. Күнделікті жұмыс барысында кемшіліктерді анықтап бізге жеткізіп келеді. Арнайы техника компаниялар өз жұмысын атқарып, мына негабарит қоқыстарды полигонға шығарудамыз. Әлі де атқаратын жұмыстар көп, сондықтан ортақ сүйікті қаламызды көркейтуге және абаттандырып, осы қоқыстан тазартуға баршаңызды шақырамын. Екі айдың ішінде мұндай жұмыстар қарқында түрде жүргізіле береді. Ал сенбіде, яғни 23 сәуірде Ақтөбеде жалпы қалалық сенбілік өтеді. Салтанат Сәдуақас, Данияр Матқұлов, Ақтөбе телеарнасы.